Өзен. Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған. Жел соқса, ыстық соқса бір қалыпта, аралап таумен тасты арқыраған. Көңілің суын ішсең ашылады, денеңде бар дертіңді қашырады. Өксіген оттай жанып Сезімді балалар, жануарлар түсінбейсіздер ма? Өзеннен рахат тауып басылады. Қынарда тілсіз тұрған тоғайлар да шуылдап желмен бірге басырады. 10 000 мал айдап өтсең айқалмайды, тасыса су бармаған сай қалмайды. Тасыған өзен судың қуатымен көк шығып, шөп бітпеген жай қалмайды. Ел қыста күн көреді жанабында, дәм болар алуан алуан балығында. Тас тастан алтын тасқа сынамаққа, сонда да аққан өзен қалыбы.